Қазір бірер минуттан соң грант конкурсының жауап шығады. Мамаға звондап қою керек. Алло, мам. Я қазір грант конкурсының жауап шығады, соны күтіп отырмын. Қазір бірер минуттан кейін шығады. Ал қызым, енді сәттілік. Грантқа түсіп кетесің деп үміттенемін. Қанша дегенмен 9 ай дайындалдың ғой. Аха, мам. Әкең екеуміздің үмітімізді ақта. Я. Рахмет, мам. Жарайды, мам, ойындамаңыздар. Пока-пока. Менеджмент. Амина қайда? Неге жоқ менің атым? Қайттан қарап көрейінші. Грант жоқ. Мамаға енді не айтам? Бостан босқа армандағанбыз сонда. Біреу 21 жасында оқу бітірді, бірақ өзі қалаған жұмысын 5 жыл іздеді. Ал біреу 30 жасында официант болып істеді. Кейін танымал архитекторға айналды. Бір қыз 19 жасында тұрмыс құрды, кейін ажырасып кетті. Ал басқасы 45 жасында шынайы махаббатын кездестірді. Біреуде 23 жасында бала бар, ал біреу тек 40 жасында өзін жақсы көруді үйренді. Біреу 50 жасына дейін кедей өмір сүрді, ал кейін үлкен компания ашты. Стив Джобс 56 жасында өмірден өткесін ғана легендаға айналды. Ал Дональд Трамп 70 жасында президент болды. Ал Малада Нобель сыйлығын 17 жасында алды. Әркімнің өз уақыты бар, ритмі, жолы бар. Себебі жетістік ол жарыс емес, ол әркімнің өзіне ғана сай дара жолы. Сен грантқа түспей қалдың, бірақ бұл нүкте емес. Бұл жай ғана үтір. Бәлкім сен әлі өзіңнің ең мықты, ең дана, ең еркін нұсқаңа айналуың керек шығар. Сол кезде ғана тағдыр саған келіп, міне, сен енді дайынсың деп үлкен мүмкіндікті ұсынуы мүмкін. Я, сен көп еңбектендің, я, сен тырыстың, күні түні оқыдың, өте көп армандадың. Сенің де басқалар сияқты нәтижеге жеткің келді. Әттең-ай болмай қалды дедің. Бірақ ойлаш, сен тірісің, сен сезіне аласың. Менің қолымнан келмейді деп қол сілтей салудың орнына бір рет болсын байқап көрдің. Мұның өзі күш емес пе? Және сенің жолың енді ғана басталып жатыр. Әлі өтер асуларың өте көп. Грантқа түспей қалуың ол өмірдің соңы емес. Басқаша жаңа өмірдің бастауы. Егер жылағың келсе жарайды, жылап ал. Бұған сенің толық құқығың бар. Эмоцияларыңды вообще ұстама. Көңілің түсуі қалыпты. Бірақ тым көп қайғымен бөгелме. Саған әлі де таңдау құқығы берілген. Грантқа түспей қалсаң, не істеу керек деген сұраққа бірге жауап іздейік. Каналға лайк басып тіркеліп қой. Грантқа түспей қалсаң, не істеу керек? Әуелі жысыны арқылы порталдан балыңды таңдаған 4 мамандықты тексер. Неге грантқа түспегеніңе терең анализ жаса. Бұл болашақта қажет болатын тәжірибе. Мүмкін кейбір таңдауың дұрыс болмаған шығар. Сондықтан қателіктен сабақ ал. Егер балың жоғары болса, ұтуға шағым жасай аласың. Екіншіден, сенің әлі де грант ұтып алуға мүмкіндігің барын білдің бе? Я, игерілмеген грант иесі бола аласың.
Игерілмеген грант бұл мемлекет бөлген, бірақ ешкім ие болмаған, бос қалған гранттар. Яғни кейбір мамандықтарға грант көп бөлінсе де, сол мамандықты таңдаушылар аз болғандықтан грант игерілмей қалады. Түсініктірек болу үшін сұраққа жауап берейік. Неге гранттар игерілмей қалады? Себебі талапкерлер арасында танымал емес мамандықтар да болады. Мысалы, ауыл шаруашылығы, экология, жерге орналастыру дегендей. Және оқу орны қаладан алыс немесе қатты танымал болмауы мүмкін. Бейіндік пән комбинациясы сирек кездесетін болса, мысалы физика, химия деген сияқты. Грант жеңіп тұрса да, гранттан бас тартатын талапкерлер бар болғандықтан, кей гранттар бос қалады. Сол үшін көп жағдайда игерілмеген грант қосымша конкурсқа жіберіледі. Игерілмеген грантты қалай ұтып алуға болады? Өзіңнен ештеңе тапсыру қажет емес. Министрлік хабарлағандай, грант қабылдау автоматты түрде жүреді. Қосымша құжаттар талап етілмейді. Тамыз айының соңында үкімет пен білім басқармасының сайттарынан қадағала. Егер грант ұтқаныңды білсең, дереу ЖОО-ға барып құжат тапсыр. Игерілмеген грант мемлекеттің бюджетінен бөлінеді. Ал басқа да бюджеттер бөлетін грант түрлері жайлы айтайық. Мысалы, әкімдік гранттар бар. Бұл өз ауданыңның, әкімшілігінің бюджетінен бөлінетін гранттар. Ол жайлы ақпаратты ауданыңа хабарласып білу қажет. Егер әкімдік грант ұтсаң, шәкіртақыны да, 4 жылдық оқуыңды да әкім төлейді. Бірақ бір шарты бар. Әкімдік грантпен оқыған студент оқуын аяқтаған соң, әкімдіктің грантын ұтқан болса, 3 жыл бойы сол қалада жұмыс істеуге міндетті. Әкімдік грант жайлы толығырақ ақпарат қажет болса, сілтемені описаниеге қалдырдық. Бұдан бөлек ішкі гранттар да бар. Ішкі грант бұл университеттің өз есебінен бөлінетін тегін оқуға мүмкіндік. Бұл гранттар мемлекеттік емес, бірақ ресми жеңілдік ретінде беріледі. Қазір көп универ ішкі жеңілдіктер, оқу ақысын бөліп төлеу, қосымша гранттар береді. Осындай мүмкіндіктер беретін универлерге хабарлас және ішкі грант ойнататын байқауларына қатысып көр. Барлық мүмкіндікті қолданып көру керек. Колледжге түсу тағы да бір мүмкіндік. Егер грантқа түсе алмасаң, немесе 100% өз бағытыңа сенімді болмасаң, колледжге түсіп, кейіннен ЖОО-ға қысқартылған оқу негізінде өтуге болады. Колледжден кейін университетке 2-3 курсқа бірден түсу мүмкіндігі бар. Яғни 4 жыл оқымай, 2 жылдың ішінде бакалавр бітіре аласың. Сондай-ақ колледжде теориямен қатар бағыттың бойынша тәжірибе де береді. Сол үшін универге барған соң адаптация да оңай болады. Ал тіпті болмаса гапьер алсаң болады. Гапьер ол мектептен кейінгі немесе университетке түспей 1 жыл үзіліс алып өзіңмен жұмыс істеу, тәжірибе жинау, немесе қайта дайындалып келесі жылы грантқа түсу мүмкіндігі. Бұл жай демалу емес, саналы, жоспарлы шешім. Гапьер кезінде қайта дайындалуға, жұмыс істеуге, жеке дамуға болады. Алайда көбі гапьерге нашар көзқараспен қарайды. Себебі олардың ойынша гапьер босқа уақытты құрту. Шындығында гапьер бұл жыл бойы жай жату емес. Гапьер алғандар келесі жылы ұбт-ға қайта тапсыра алады. Ешқандай шектеу жоқ. ұбт-ны бірнеше рет тапсыру құқығы сақталады. Мамандық, универ таңдауды қайтадан өзгертуге болады. Егер өз өміріңе жауапкершілік алуға дайын болсаң, гапьер алғаның тиімді. Грант бұл тек бір ғана есік, бірақ сенің алдыңда әлі 1000 есік ашылады. Өз құныңды бір нәтиженің өлшеміне теңеме. Сенің бойындағы қабілет, арманың, дарының, олар әлде қайта маңызды. Бір сәтсіздік бүкіл болашағыңның үкімі емес. Әлі де бәрін өзгертуге болады. Ең бастысы өзіңе сен, өз жолыңды іздеуден қорықпа және жүрегіңді тыңда. Ол ешқашан сені алдамайды. Сіздермен Геонлайн және контент-мейкер мен Аминог апайларың.